Сәлеметсіздер ме? Біз жасанды интеллект бөлімін оқуды жалғастырамыз. Және бүгінгі сабақтың тақырыбы – машиналық оқыту принциптері. Сабақтың материалын зерттей отырып, сіздер машиналық оқыту принципінің не екенін білесіздер. Және жұмыс алгоритмдермен танысасыздыр. Машиналық оқытудың үш негізгі түрі бар екенін білесіздер. Олардың бірі классикалық оқумен сіздер бұрыннан таныссыздар. Қалған түрлерін қарастырайық. Негіздеп және нейрондық желі арқылы оқыту. Негіздеп оқыту. Деректерді талдау емес, нақты ортада өмір сүру міндеті болған жерде негіздеп оқыту қолданылады. Мысалы, агент жұмыс істейтін орта бар. Біздің жағдайда бұл тышқан. Тышқан әрекеттер жасай алады. Оның әрекеттері нәтиже береді. Біздің жағдайда бұл тамақ қана емес, сонымен қатар ұпай жинау. Агентке нәтижені барынша арттыратын мінез-құлық үлгісін үйренуі керек. Біздің жағдайда сіз көріп отырғаныңыздай бұл қызыл бағыт ең көп ұпайға әкеледі, яғни 4. Бұл нәтиже өмір сүрудің ең жақсы нәтижесі. Дәл осындай принцип бойынша робот шансорғыштар мен өзін-өзі басқаратын автомобильдер оқытылады. Оларды оқыту виртуалды қала жағдайында өтеді. Содан кейін ғана нақты өмірге тест тапсырады. Нейрондық желілер – бұл машиналық оқытудың ең заманауи тәсілі. Нейрондық желі – бұл нейрондардың, яғни функциялардың және олардың арасындағы байланыстардың жиынтығы. Нейрондық желінің міндеті – кіріс белгілерді алып, оларға белгілі бір әрекеттерді орындау және нәтиже беру. Нейрондық желілер – суреттер мен бейнелерді тану немесе генерациялау, күрделі басқару немесе шешім қабылдау алгоритмдері, машиналық аударма және ұқсас күрделі тапсырмалар қажет болған жағдайда қолданылады. Нейрондық желі бұл оқыту жүйесі. Ол берілген алгоритм мен формулаларға сәйкес қана емес, сонымен қатар өткен тәжірибе негізінде де әрекет етеді. Әр уақытта жұмбақты бүктеп, аз қателіктер жіберетін бала сияқты. Бұл енді жансыз механизм емес, оқуға қабілетті жүйе. Мысалы, Алиса Яндекстің дауыстық көмекшісі. Кішкентай болған кезде әр түрлі комбинацияларды оқып, жаттап алды. Бұрын қалай болғаны есіңізде ме? Үлгі бойынша реакция нақты сөздерге жауап береді және стандартты жауап береді. Алдымен адамдар оған күлкілі сұрақтар қоюды ұнатты және жауаптарға күлді. Сонымен қазір Алисамен ойнай алмайсың. Алдыңғы тәжірибе негізінде кез келген сұрақтарға өз бетінше жауап бере алады. Ол адам сияқты үйренеді және дамиды. Машиналық оқытудың кезеңдерінің бірі – алгоритмді таңдау. Солардың бірнешеуін қарастырайық. Шешім ағашы алгоритмі. Бұл жіктеу және регрессия мәселелерін шешуге мүмкіндік беретін деректерді интеллектуалды талдау мен болжамды аналитиканың ең тиімді құралы. Алгоритм жұмысының мәні мынада. Машина автоматты түрде барлық деректерді екі жиынға бөледі. Олардың біреуі ережені қанағаттандыратын, ал екіншісі қанағаттандырмайды. Содан кейін ереже әр ішкі жиынтыққа қайтадан қолданылады, және алгоритм тоқтатылғанша процедура рекурсивті түрде қайталанады. Нәтижесінде соңғы ішкі жиынтықта біз барлық ережелерге сәйкес келетін нысандар жиынтығын аламыз. Мысалы, сіз банктен несие аласыз. Банк сізге несие беруді шешу керек. Ол үшін банкке сіз оны қайтарасыз ба, жоқ па екеніне көз жеткізу керек. Сондықтан банк сіздің несие тарихыңызды талдап, нәтижені болжауы керек. Машина сұрақтар бойынша барлық деректерді автоматты түрде бөледі. Олардың жауаптары «я» немесе «жоқ». Сіздің несие тарихыңызды нақтылайтын бірінші сұрағы – сіз несие алдыңыз ба? Нәтижені осы жауаптарға сәйкес екі ішкі жиынтыққа бөліңіз. Егер сіз несие алсаңыз, келесі нақтылау мәселесі – несие тарихы жақсы ма? Нәтиже бізге екі жиынтығын береді. Қалыптастырушы жауап – несие беру немесе бермеу. Егер сіз несие алмаған болсаңыз, келесі нақтылау мәселесі – сізде кепіл бар ма? Жауабы жоқ, яғни кепілі жоқ. Несие берілмейді. Әйтпесе нәтиже қайтадан сұрақпен нақтылануы керек. Кепілгер бар ма?
алынған екі ішкі жиын жауап береді. Несие беру, немесе бермеу. Келесі танымал алгоритм Ангал-Байес алгоритмі деп аталады. Бұл Байес теоремасына негізделген жіктеу алгоритмі. Бұл теоремамен сіздер 10-шы сыныпта алгебра және талдаудың басталуы курсында таныстыңыздар. Теорема сыныпта қандай да бір белгінің болуы, басқа белгінің болуымен байланысты емес деп болжайды. Математикалық тұрғыдан алғанда бұл тәуелділік келесідей көрінеді. Формула шығады. Әрбір компонент мәнінің кез келген белгінің немесе оқиғаның ықтималдығын білдіреді. Бұл формуланың жұмысын мысалмен талдайық. Сіздерге ауа райы жағдайларының бір белгісі және матчты өткізу мүмкіндігін білдіретін ойын айнымалысы бар оқу жиынтығы ұсынылған. Осы мәліметтер негізінде біз футбол матчының қандай ауа райында болатынын болжауымыз керек. Бірінші қадамда бізде бары 14 деректер жиынтығын бастапқы деректерді жинақтайтын жиілік кестесіне түрлендіру керек. Келесі қадамда тиісті ықтималдықтарды есептейік. Мысалы, матчтың өту ықтималдығы 14-тен 8, яғни 57%, ал жаңбырлы ауа райы 14-тен 4, яғни 28% болады. Үшінші қадамда біз матчтың қандай ауа райында болатындығын есептеу үшін формуланы қолданамыз. Біріншіден, матчтың күн шуақты ауа райында өту ықтималдығын есептейміз. Бастапқы формуланы қажетті ықтималдыққа айналдырып, келесі өрнекті аламыз. Шағылысатын ықтималдық кестесінен, яғни ықтималдық кестесінен күн шуақты я 8-3, ал күн шуақты ауа райының ықтималдығы 14-5, ал матчтың болу ықтималдығы 14-8. Формула бойынша есептеулер жүргізгеннен кейін біз 0.16-ны аламыз, ол 60%-ға сәйкес келеді. Екіншіден, матч бұлтты ауа райында өтетін ықтималдығын есептейміз. Бастапқы формула енді келесідей болады. Бұлтты ауа райы формуласы пайда болады. Болжамдық кестеге сәйкес бұлтты 8-2 я, бұлтты ауа райы ықтималдығы 14-5, ал матчтың өту ықтималдығы 14-8. Деректі формулаға ауыстыра отырып, біз бұлтты ауа райында матчтың 40% ықтималдығын аламыз. Сонда матч кезінде жаңбырлы ауа райының ықтималдығын есептейміз. Ұқсас есептеулерді орындау арқылы біз жаңбырлы жұмыс кезінде матчтың 75% ықтималдығын аламыз. Алынған барлық ықтималдықтарды салыстыра отырып, матч кезінде жаңбырлы ауа райында ең жоғары ықтималдық бар деген болжам жасаймыз. Сонымен біз машиналық оқытудың түрлерімен таныстық. Тіпті кейбір жұмыс алгоритмдерін талдадық. Тапсырма матчты болжау туралы қарастырылған соңғы мысалды қолдана отырып, машиналық оқытудың жұмыс принципін сипаттайтын сызбаны толтырыңыз. Әр компонентке не жататынын атаңыз. Өзіңізді тексеріңіз. Үй тапсырмасы ретінде мен мәселенің сұрағына өз бетіңізше жауап беруді ұсынамын. Келесі кездескенше.